الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli bowlar, Mevdal qiraat derslerini arqalar жалғастырамыз. Bugün nahwu derslerini arqalar жалғастырамыз. Bugün inşallah ikinci ders. Birinci derste el-cümletul mufida, faydalı söylem, yani толық söylem. Жалпы söylem деген taqirib bo'ladi. Söylem жайлы не нәрсені сөйлем деп атайды, қандай сөз тіркестерін сөйлем деп атайды, соны қозғаған болатынбыз. Алла тағала баршаңызға түсінікті түсінуді нәсіп еткей, жеңілдік бергей. Бүгін иншалла сол сөйлемнің ішіне кіріп, сол сөйлемнің бөлімдерін, бөлшектерін қарастырсақ, иншалла шамамыз келгенше әл-жүмля, әжза-үл-жүмля, сөйлемнің бөлшектері деген тақырып бүгін. Әдеттегідей бірінші мысалдар, кейін мысалды сол неғылу, зерттеу, қарастыру, талқылау, әрі қарай сосын қағида. Иншалла, мына жерде 8 мысал берілген. Солар бір-бірден оқып өтсек. Ракиба Ибрахимул Хисана, Ибрахим мінді айғырға. Юдаибу Исмаил ал-Қитта, Исмаил мысықпен ойнап жатыр. Мысықпен болғанда мына жерде би деген нәрсе жоқ, бірақ та мысықты ойнатып жатыр деген мағынада ғой. Яхсулул фаллахул қамха, фаллах егінші орып жатыр бидайды. Бидай жинап жатыр, орама жинамай. Егіншілер дұрыс біледі ғой. Жалпы мынау жинау, ору сондай. Тәкулу шату, қой жейді, фулан ва шайран. Жағы жаңбыр дей ма, не дейді? Мынау фул деген бабуй бар ғой, соны. Шайр, яғни арпа. Яғни қой арпамен жаңа бабуй жейді дейді. Самиғатун насихата, насихат естідім. Ястаун нуру фил хужра, бөлменің ішінде нұр таралып жатыр. Таралып жатыр дегенде нұр жарқырап тұр деген мағына ғой. Сатаға сатиун, тәжрис сафинату ал-маи, кеме жүреді судың үстінде, ал-ма судың үстінде. Хәл тухиббус сафара, сафар шегуді жақсы көресің бе деген. Бұл жерде жалпы сөйлемдерді берген. Бүкіл барлығына жерде сөйлем, әл-жүмлатул муфида. Енді осыны қарастырайық, әл-бахс. Осыны қарастырып зерттеу. عرفنا فيما مضى أن الجملة المفيدة تتركب من أجزاء هي الكلمات. فيما مضى عرفنا بزبلدك فيما مضى өткен сабақта أن الجملة المفيدة шын мәнінде жүн пайдалы сөйлем تتركب құралады من أجزاء бөлшектерден. هي الكلمات және де олар сөздер дейді. Бөлшектерден құралады да олар сөздер, яғни бөлшектері сөздері. ونريد أن نعرف في هذا الدرس, осы дәрістің ішінде қалаймыз білуді, осы дәрістің білуді қалаймыз. أنواع الكلمات, сөздің түрлерін білуді қалаймыз. فنقول, ендеше былай айтамыз дейді. Қос нүкте ары қарай. إذا بحثنا في الجمل التي معناها معنا, егер де біз қарастырсақ сөйлемдерді, сондай сөйлемдер ол бізде бар, бізбен бірге болған, яғни бізде бар сөйлемдерді қарастырсақ, мына жерде 8 сөйлем бар бізде, осыларды қарастырсақ. وجدنا أن الكلمات إبراهيم وإسماعيل والفلاح, онда ендеше табамыз дейді. وجدنا, табамыз сөйлемдерді, шын мәнінде сөйлемдер, сөздер, сіз табасыз немесе көресіз. Егер сіз бізде бар сөйлемдерді қарастырсақ, мынандай екенін табамыз дейді. Мына сөздердің, Ибрахим деген сөздің, Исмаил деген сөздің, Фаллах деген сөздің атаулар екендігін, альфаз, яғни сөздер екендігін аталатын, альфазун тусамма бихал ашхас, тұлғалар солмен аталатын сөздер екендігін көресіз дейді, табамыз дейді. Көріңіз. Тағы да, إذا بحثنا في الجمل التي معنا وجدنا أن الكلمات إبراهيم وإسماعيل والفلاح ألفاظ تسمي بها الأشخاص. Егер де бізде бар сөйлемдерді қарастырсақ, оларды адамның
яғни бізде бар сөйлемдерді қарастырсақ, яғни ол сөйлемдер Ибрахим, Исмаил, Фаллах деген сөздерді қарастырсақ, важадна біз табамыз сөздердің, шын мәнінде сөздердің мына сөздердің бұлармен аталатынын, тұлғалардың осы сөздермен аталатынын табамыз дейді. Яғни мысалы Ибрахим деген сөз бұл бір адамның атауы да. Сол бір адам осы Ибрахим деген сөзбен аталады. Исмаил немесе Фаллах деген бір мамандықтың иесі осы сөзбен аталады. Сондай екен табамыз дейді. Қарапайым айтқан кезде Ибрахим, Исмаил, Фаллах деген сөздер бір тірі адамдардың атаулары, сол екен көріп тұрсын, соны түсінесің дейді. Енді ары қарай уәннал калимат, тағы да мына сөздер енді. Ал мына сөздер болса, хайсон деген сөз, қиттун деген сөз, шәтін. Олар сөздер аталады, олармен хайуандардың түрлері, хайуандардан бір түрлер, хайуандардан бір жаңағындай хайуанлардың бір түрлері осы сөздермен аталады дейді. Яғни хайсон деген айғыр, қиттун, әнна келіп тұрғаннан хайсон, қиттун болып тұр да, мансуп болып тұр. Айғыр, кішкентай мышық, қой, олар сөздер аталады, олармен хайуандардың түрлері дейді. Яғни есім сөздер адамның атауы болуы мүмкін, хайуанның атауы болуы мүмкін деп түсіндіріп отыр мына жерде. Ары қарай уәннал қамх, ал енді бидай, фул деген, бабый жаңағы орысша айтқанда, уашшаир жаңағы арпа болса, аль-фадл, бұлар бір сөздер дейді. Тусуммия биха анва минал набат, аталады бұлармен, осылармен анваун түрлері минал набат, өсімдіктерден болған бір түрлер осы сөздермен аталады дейді. Яғни арпа, бабый жаңағы орысша айтқанда, сосын бидай, бабыйдың қазақшасын түсінбедім мен дұрыс. Жаңбыр дейма бірдеңе деп қойды. Ары қарай уәннал худжрата, енді бөлме, уассафина, кеме болса, уәлма, бөлме деген сөз, уассафина жаңағы кеме деген сөз, уәлма, су деген сөздер, аль-фадл, бұл сондай сөздер дейді. Тусуммия биха, аталады осылармен, осы сөздермен, анваун минал жамад, жансыз заттардың түрлері осылармен аталады. Яғни жансыз заттардың түрлері осылармен аталады. Жансыз заттардың ішінде кеме деген зат осы сафина деген сөзбен аталады дейді. Яғни, түсінікті ғой енді. Енді жансыз заттар, осы жансыз заттардың атауы болады сөзінің ішінде деп отыр ғой. Уаннан насиха уан нур, және де насихат, нұр, сапар деген сөздер, бұл сөздер дейді аталады, бұлармен, осы сөздермен аталады. Ануан ухра минал маани, басқа бір түрлер, мағыналар, басқа бір сөздің мағыналары осы сөздермен аталады дейді. Яғни сафар деген, нур енді. Түсінікті ғой, енді ары қарай. Валидалика тусамма куллу калиматин мин хадигил калимат исман, сондықтан аталады әрбір сөз осы сөздерден, мына сөздерден әрбір сөз аталады, сондықтан есім болып дейді. Яғни осы сөздердің насиха болсын, худжра болсын, өсімдік болсын, хайуанның аты болсын, адамның аты болсын, бұның барлығы әйтеуір бір тіршіліктің, адамның, өсімдіктің, жансыз заттың, басқа да бір мағыналарды білдіретін сөздер болғандықтан бұлар исм деп аталады дейді. Юсамма аталады, исма. Юсамма, тусамма исман. Кадалика куллу калиматин юсамма биха инсан, тура сол сияқты әрбір сөз, куллу калиматин юсамма биха инсан, адам аталған әрбір сөз, немесе хайуан аталған әрбір сөз, немесе өсімдік аталған әрбір сөз, немесе жансыз зат аталған әрбір сөз, немесе ау әй шайын ақыр, немесе басқа кез келген зат аталған сөздер исм деп аталады дейді. Науд лил жумали марратан саниятан. Екінші рет сөйлемдерге қайтайық дейді. Науд. Екінші рет сөйлемдерге қайтайық та оны бұлай қарастырсақ болады дейді. Фанажид анна кулла калиматин минал калимат, мына сөздерден
мына сөздерден мына әрбір сөзі мыналардың дейді да. Рокиба деген рокиба, юдаибу, яхсуду, таакулу деген сөздердің әрқайсысы тадуллу аля хусули фиалин фи заманин хассин, арнайы бір заманда іс-әрекеттің болғандығын дәлелдейтін сөз екендігін білеміз дейді. Нәжде мысалы таакулу, жеп жатыр. Арнайы бір заманда жеп жатыр да ол. Әйтеуір жейді немесе жеп жатыр. Бір осы замандағы өткен заман болсын, осы заман болсын немесе келер заман болсын, әйтеуір бір заманда болып жатқан істерді білдіреді осы сөздер, иә. Соны айтып жатыр да. Фалавду рокиба мәсәлән, мысал үшін рокиба деген сөз дейді да. Ядулу алал рукуб, мінуді білдіреді. Ядулу фи заманин мади, өткен заманда мінуді білдіреді. Рокиба десе өткен заманда білдіреді. Яғни рокиба деген өткен шақ етістігі деп жатыр ғой айтқанда. Рокиба десе, мінді деген сөздің өзі мысал үшін дейді. Ол мінуді білдіреді өткен заманда. Мінеді десе ол келер заман ғой. Мінді десе осы өткен заманды білдіреді. Яғни фиғл мади болады деп жатыр. Соған ишарат етеді. Ва юдаибу деген етістік ядуллу білдіреді, дәлел болады, білдіреді. Алал мудаабати ойнауға дәлел болады, білдіреді, ойнауды білдіреді. Физ заманил хадир әуил әти, осы заманды немесе келер заманды білдіреді дейді. Юдаибу десе. Ары қарай. Ва халумма жарран, и солай тура осылай ары қарай кете береді дейді бұл айтқанда. Валидалика тусамма күллу калимат мин хада науи, осы түрден әрбір сөз аталады. Сондықтан осы сөздің түрлерінен әрбір сөз аталады. Фи'лан, етістік деп аталады дейді. Сәл кішкене не түсініксіздеу болуы мүмкін мәбдәлдің біріншісін бітірген адамдарға, бірақ иншалла мәбдәлдің екіншісін бітірген кісілерге бұл ешқандай қиын болмайды. Мәбдәлдің біріншісінен кейін негізі сарф өту керек. Иншалла сарфта қазақша бір кітаптан бастаймыз. Жақын арада онда Алла қаласа бастап кетеміз. Ары қарай. وعند تأمل الجمل الثلاثة الأخيرة, соңғы 3 сөйлемді қарастырған кезде нәжид, біз табамыз дейді. Әннәл кәлимат, мына сөздердің былай екенін табамыз дейді. Қосыныкте ары қарай фи деген сөз, аля деген сөз, уа хәл деген және хәл деген сөз. Егер айтылса, бикуллин минха, осының әрқайсысы айтылса дейді, вахдаху, жалғыз өзі. Осы сөздердің әрқайсысы жалғыз өзі айтылса дейді, лам юфхам лаху мағнан кәмилан. Оның толық мағынасы түсінілмейді дейді. Толық мағынасы түсінілмейді. Мысалға да мен сіздерге келемін, фи деймін, немесе аля деймін, немесе хәл деймін. Сіз ешқандай мағына түсінбейсіз де, егер осы сөздердің жалғыз өзін ғана айтатын болсам, мен соны айтады. Ва иза нутиқа бикулли минха фи жумлатихи, ал егер айтылса әрбіреуі, осылардан әрбіреуі айтылса, фи жумлатихи, өзінің сөйлемінде айтылса, әрбіреуі. Мысалға қайтайықшы нәжіге. Фи деген қайда? Фи міне. Аля деген міне. Аля деген міне. Хәл деген міне. Мысалы мен нәжде фи деп жалғыз өзін айтсам, немесе аля деп жалғыз өзін айтсам, немесе хәл деп жалғыз өзін айтсам, сіздер ештеңе түсінбейсіздер да. Ал енді фи дегенді мен мына сөйлеммен бірге айтсам, қосып та, яста нур фил хужрати деп айтсам, сөйлеммен қосып айтсам, фи дегенді жалғыз өзін емес сөйлеммен қосып айтсам, онда мағына түсінікті дейді. Соны айтады нәжде. Енді қараңыздар. Вайда нутиқа бикуллин минха фи жумлатихи, әрбіреуі осылардың өз сөйлемінде айтылса, захара мағнаху кәмилан, мағынасы
толық көрінеді. وتسمى كل كلمة من هذه الكلمات. Осы сөздерден әрбір сөз аталады харф болып аталады. Саласа деген осы үш сөздерден әрбір сөз аталады харфан, жұрнақ жалғау болып аталады дейді. Жұрнақ жалғау деп аталады дейді. وكذلك كل الكلمات التي من هذا النوع. Міне тура сол сияқты аталады әрбір сөздер, осы түрден әрбір сөздер тура осылай дейді. Сол сияқты аталады дейді, былай айтқанда. Енді түсінікті болған шығар деп үміттенемін. Егер түсініксіз болса сұрай жатарсыздар. Және де қайта-қайта анда сөзбе-сөз түсіндіруге тырысып жатқаныма енді ол кейбіреулерге ұнамауы мүмкін, бірақ енді жеке өз басым мынандай арабша кітап оқыған кезде әрбір сөздің не үшін тұрғанын түсінгім келеді да. Нәжде бұлай мысалға да мен нәжден басынан соңына дейін бір оқып кейін түсіндіріп өтуге болады да. Мысалға алайық. وعند تعامل الجمل الثلاثة الأخيرة نجد أن الكلمات في وعلى وهل وإذا نطق بكل منها وحده لم يفهم له معنى كاملا وإذا نطق بكل منها في جملته لها معناه كاملا وتسمى كل كلمة من هذه الكلمات الثلاث حرفا وكذلك الكلمات التي من هذا النوع. Енді бұл жерде деп мен мысалы бір басын соңынан оқып, егерде соңғы үш сөйлемді қаратырсақ, фи аля хәл деген сөзді қаратыратын болсақ, егер осыларды жалғыз өзін оқитын болсақ, оның мағынасы түсінілмейді. Егер осы фи аляның жалғыз өзін емес сөйлемге қосып оқитын болсақ, мағынасы толық түсініледі. Сол сияқты осыған ұқсас сөздердің барлығы осындай неде болады деп айтып кетсек, егерде онда түсініксіз болып қалуы мүмкін да. Сондықтан сөзбе-сөз үйретіп жатқан ғой. Нәжде мысалға тәәммүл дегенде біреу қарастырады да, неден іздеп, жаңағы словардан іздеп, оны қарастыру, жаңағы не дейді, жаңағы зерттеу, қарастыру деген мағына екен, жумал деген жұмланың көпше түрі екен деп. Нәжде осындай нәрсені, осындай бақсты оқумен ақ арабшасын көтеріп алады да көп балалар. Мысалы жеке өз басым солай көтеріп алғам арабшамды. Енді қағиданы оқысақ, сонымен иншалла осы екінші сабақ бітеді. Әл-кәлимату сәләсәту анваин. Сөз үш түрлі дейді. Сөз үш түрлі, яғни сөз үш түрлі болады дейді. Есім сөздердің ішінде есімі болады. Уа фи'л, яғни етістігі болады. Уа харф, яғни жұрнақ жалғаулар болады. Фәл есім, ал енді есім дегеніміз қосыныкте. Күлу лафзин, әрбір сөз, юсамма бихи, әрбір сөз онымен аталған, яғни адам, немесе хайуан, немесе жаңағы өсімдіктер, немесе жансыз заттар, немесе басқа кез келген зат аталған сөздің әр қайсысы есім деп аталады дейді. Адамның аты, хайуанның, өсімдіктің, жансыз заттың, немесе одан басқа заттардың атауы, одан басқа заттар аталған сөздер, олар есім деп аталады дейді. Бізде де есімдік деген несі бар ғой, ережесі бар ғой қазақ тілінде. Тау-тастың атаулары, тірі заттың атаулары, оның есім сөз деп аталады деген сияқты. Сол. Екінші, фиал дегенімізде етістік дегеніміздің қағидасы. Етістіктің қағидасы қалай? Етістік дегеніміз күлу лафзин ядуллу аля хусули амалин фи заманин хассин. Әрбір сөз іс-әрекеттің арнайы заманда орындалғанын білдіретін сөздер, іс-әрекеттің арнайы бір заманда орындалғаны білдіретін сөздер, сол етістік деп аталады. Мысалға, істеді десе, өткен шақта, істеп жатыр десе, осы шақта істейді десе, келер шақ болады ғой. Міне соны фиал деп, етістік деп атайды дейді. Харф деген не? Күлу лафзин ла язхару ма'наху камилан илля ма гайрихи. Өзінен басқасына қосылмаса, мағынасы көрінбейтін, мағынасы білінбейтін сөздер, олар харф деп аталады дейді. Осылар сөйлемнің үш бөлігі, яғни сөйлемдер үш бөліктен тұрады. Сөйлемдер үш бөліктен тұрады. Нәжде мысалға.
хәл деген бұл харф болады, хәл харф, тухиббу деген етістік болады, ал әс-сафар деген есім болады да, ана үш бөлігі 1, 2, 3 осында үш бөліктен тұрады сөйлем. Мына сабақтың мақсаты міне осы сөйлемнің бөлшектері дейді. Ва ахиру дағуана анил хамдулиллахи раббил аламин.